Сәлеметсіздермен құрметті әріптестер және оқушылар, біз бүгін полифункционалды органикалық қосылыстарды атауды үйренеміз. Егер де осы тақырыпты толық түсінсеңіздер, әрі қарай кез келген мектеп бағдарламасындағы органикалық қосылыстарды атау бойынша формуласын құрастыру мүлде қиын емес. Біз енді келесідей қосылыстарды алайық. Енді бірінші қосылысымыз бұл әрине алкан. Біз алкандардың аталуын өттік. Сондықтан да біз бірінші қосылысты сразу осы мысалдан атап кетейік. Енді біз ең ұзын тізбек тауып аламыз. Ол 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 көміртектен тұрады. Бізде енді 2-де, 3-де және 4-де не бар? Триметил. Біз бүкіл радикалдарды көрсеттік, кептан болады. Осылайша біз бірінші қосылысты атадық. Біз екінші қосылысты да өттік. Яғни бұл алкадиендер. Біз бұларды негізгі тізбекті таңдаған кезде, негізгі тізбек әрине бүкіл функционалдық топтарды қамту керек. Сондықтан бізде мынау 1, 2, 3, 4, 5, 6 болады. Сәйкесінше бұл бізде қалай аталады? Бізде радикалымыз метил радикалы бар. Этил бар және пропил бар. Сондықтан да біз әрине метилдан бастаймыз. Басқа түспен алайын көріну үшін. Мысалы, бізде 3-те метил бар. 3-те метил. Сосын, 2-де пропил. Өйткен алфавитте еден бұрын пропил бар. Сосын, 4-те этил. Этил. Негізгі тізбегіміз 6-аудан тұрады. Сондықтан гексаден. Гексадиен, яғни ди ол екеу, ен қос байланыс та екеу деген сөз. Бірінші қос байланыс бірден кейін тұр, екінші қос байланыс төрттен кейін тұр. Сондықтан гексадиен 1-4 болады. Енді үшінші қосылысымызды да біз атап үйрендік, бұл амин қышқылдары, яғни амин тобы бар және қышқылдар бар. Сондықтан біз бұнда альфа амин деп айтсақ болады, немесе мұнда әрине нөмірлетін болсақ 1, 2, 3, яғни 2-де амин, 3-еу болғандықтан пропан қышқылы. Яғни біз берілген 3 қосылысты атадық. Енді 4-ші қосылысты да атай кетейік. 4-ші қосылысты да. Енді бұл біздің жағдайымызда 1, 2, 3, 4, 5. Әрине 2-де амин. Алфавитте А бірінші, одан кейін 3-те метил, 3-те метил, пентан қышқылы болады. Қышқылы. Келесі, біз әрине номері 5-ші қосылысты да атай білеміз. 5-ші қосылысты да, себебі 5-ші қосылыс бізде не? Галоген алка. Әрине, ең ұзын тауып ал. Бұл енді 5-ші және 6-ші қосылысты біз қалдырайық. Өйткені бізде 2 функционал міне. Бізде бірнеше функционал топтар. Көрдіңіздер ма? Кетотоп бар және аллигиттік топ бар. Енді бұндай қосылыстарды қалай атаймыз және олар қай класқа жатады? Соны біз бүгінгі сабақта анықтауды үйренеміз. Енді құрметті оқушылар, әріптестер, бұл енді ОБТ-да мұндай күрделі формулалар кездеседі деп айта алмаймын, бірақ егер де оқушыларыңызды олимпиадаға дайындап жатсаңыздар, немесе жалпы оқушыларыңыз терең деңгейде органикалық химияны меңгергісі келетін болса, әрине бұл тақырыпты да білгені дұрыс. Сонымен әрине бұл бүкіл органикалық химияның номенклатурасы, бұл алкандардың атауына негізделген, сондықтан уже сіздер бұны жаттап та алған шығарсыздар. Енді полифункционалды қосылыстарды атағанда біз осы алгоритм бойынша жұмыс жасаймыз. Енді бізде негізгі тізбекті тауып алайық. Біз бастапқы қосылыстарды алмаймыз. Міне негізгі тізбегіміз ол міне мынау. Ең ұзынын тауып алдық. Яғни мында гидроксил тобы да бар және хлор да бар, галоген де бар. Яғни негізгі тізбек бұл ең ұзын болуы шарт емес, бірақ міндетті түрде функционалдық топтың барлығы кіру керек. Міне мында біздің негізгі тізбегіміз ол міне мынау болады. Әрі қарай екінші, барлық функционалдық топтар мен радикалдарды анықтау. Біздің жағдайымызда міне хлор функционалдық топ бар. Бізде қандай радикал бар? Этил радикалы бар мына жағдайда. Мына жағдайда да этил радикалы бар және метил радикалы бар.
әрі қарай кеттік. Үшінші, лауазымы үлкен функционалды топты анықтау. Енді лауазым дегеніміз не? Жалпы міне мынау мектеп бағдарламасында негізінен айта бермейді лауазым туралы, өйткені өздеріңіз жаңағы бастапқы сабақтарда біз бөліп қарастырған кезде онда ешқандай көп функционалдық топтар айтылған жоқ, только амин қышқылдарынан басқа. Амин қышқылдарына назар аударатын болсақ, мен амин қышқылдарында екі функционалдық топ бар. Қазір мен қара түсті алайын. Бұл карбоксил тобы және екінші амин тобы. Неғұрлым мынау кестенің жоғары жағында орналасса, соғұрлым оның лауазымы жоғары деген сөз. Яғни ол сол кластың өкілі болып табылады. Сондықтан да амин қышқылы деп атаймыз. Яғни бұл қышқылдар класының өкілі. Яғни NH2-нің лауазымы төмен. Сондықтан да бұл сөз алды, яғни егер лауазымы кішкентай болса, яғни сөз алды қосымша болып кетеді. Яғни орысша айтқанда приставка ретінде алдына кетеді. Ал егер лауазымы кішкентай, лауазым үлкен болса, ол соңына жұрнақ немесе жалғау ретінде жалғанады. Мысалы, естеріңізде болса, бізде қараңыздар. Біз мынаны атаған кезде CH3 NH2-ні атаған кезде, мында әрине NH2-нің лауазымы үлкен болды. Бұл енді жалғыз функционалды топпаны, әрине оның лауазымы үлкен. Сондықтан да біз бұны метил амин деп атадық. Көрдіңіздер ма? Метил амин деп амин тобын біз соңында атадық. Сол арқылы бұл қосылыстың аминдар тобына, класына жататынын көрсеттік. Ал енді амин қышқылын атаған кезде, мысалы енді қарапайым нуклеин ала салайық, CH, мында NH2 бар, мынанда COH. Мында біз атаған кезде қалай атадық? Екі амин пропан қышқылы деп атадық. Яғни амин ол уже алдына кетіп қалды. Көрдіңіздер ме? Екі амина пропан қышқылы деп уже алды жағына қойды. Сондықтан да соңында аяқталған бұл как раз класты көрсетеді. Сондықтан да бұл лауазымды білу өте қажетті. Мысал ретінде міне мынау екі қосылысты алайық. Және нөмірлеп осыларды толық атайық. Бізде қараңыздар, бізде хлор бар және OH бар. Галоген, мында екі функционалды топ бар. Екі функционалдың лауазым тобын салыстыратын болсақ, әрине спирттердің лауазым тобы жоғары. Сондықтан да нумерация бізде астынан басталады. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Енді біз мынаны атағанда не деп атаймыз? Бізде хлор бар және этил радикал бар. Сонда бізде 4-те хлор бар, 4-те хлор, және 3-те этил. Нау негізіміз 7 көміртектен тұрады, бұл гептан. Ал бұл лауазым үлкен болғандықтан біз оған жұрнақ, яғни жалғау жалғаймыз. Біздің жағдайымызда жұрнақ немесе жалғау. Сонда гептан ол болады. Мынау сонда спирттер класының туындысы болып табылады. Ал енді екінші қосылысқа келейік. Мында да бізде екі функционалды топ бар. Гидроксил тобы және карбоксил тобы. Әрине карбоксил тобының лауазымы гидроксил тобына қарағанда жоғары. Сондықтан біз мұны атағанда қалай атаймыз? OH алдына кетеді. Яғни біз енді нөмірлейміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Яғни нөмірледік, сәйкесінше бізде не болады? 5-те гидрокси бар. Гидрокси. 3-те этил. 3-те этил. Бізде метил бар екен ғой 4-те. 4-те міне мынау метил радикал болып кетті. 4-те метил. 4-те метил. 3-те этил. 3-те этил. Негізгі тізбегіміз 6-аудан тұрады, сондықтан гексан қышқыл. Яғни бұл қышқылдың туындысы болып табылады. Осылайша сіздер лауазымның айырмашылығын және маңызын түсінген шығарсыздар деген ойдамын. Яғни бізде гидроксил тобы мына бірінші жағдайда лауазым үлкен болғандықтан соңына ол жұрнағымен жалғанды, ал мына жағдайда лауазым кішкентай болғандықтан біз сөз алды қосымша ретінде оны алдына жаздық. Сол арқылы сіздер атауынан қайсының лауазымы үлкен және қай класқа жататынын оңай таба аласыздар. Жалпы полифункционалды қосылыстардың атауы түсінікті деген ойдамын. Енді келесі негізгі көміртектің қаныққан қанықпағандығын сәйкес жұрнақпен көрсетеміз. Енді біз міне мынау қосылысты атап кетейік. Бізде міне карбоксил тобы бар және амин тобы бар. Және бізде тағы да функционалдық топ қос байланыс бар. Әрине ішінде лауазымы ең үлкен бұл карбоксил тобы, нумерация осы жақта мысалы 1, 2, 3, 4, 5.
енді атайық, бізде екі дене бар, амино, амино, үште метил, метил. Негізі бізде негізгі тізбек 5 көміртектен тұрады, негізі ол пента, бірақ пентан ол егерде қаныққан болса, ал бізде бұл қаныққпаған ғой, сондықтан да бұл әрине не болады? Пентен болады, пентен бір, а пентен бізде неден кейін? Үшінші қышқылы болады, қышқылы. Яғни мынау үшіміз бұл функционалдық қос байланыстың қай көміртектен кейін орналасқанын көрсетіп тұр. Енді мынаны атап көрейік. 1, 2, 3, 4, 5. Ешқандай функционалдық топ жоқ, сондықтан бұл пентин, яғни ин үш байланыс, 5 өйткені 5 көміртектен тұрады, пента. Пентин 3 қышқылы болады, қышқылы. Өйткені бізде үш байланыс үшінші көміртектен кейін тұр. Келесі, яғни негізгі тізбектегі көміртек атомдарының лауазым үлкен функционалдық топқа ең кіші мәнін сәйкес келетіндей етіп нөмірлейміз. Жаңа айтып өткендей, мысалы біз мынау екі қосылысты нөмірлейтін болсақ, егер де бізде OH-тың лауазымы үлкен ғой хлорға қарағанда, сондықтан да біз нөмірлеуді қай жақтан бастаймыз? Астынан бастаймыз. Өйткені сол кезде OH ең кішкентай мәнге ие болады. Ал егер біз мынау мына жақтан бастайтын болсақ, ол кезде OH-ымыз біздің 4, 5, 6-ға сәйкес келеді. Бұл әрине қате жауап болып шығады. Келесі, сөз алды қосымшаларды атау кезінде алфавиттік реттілік сақталады. Яғни бізде бірнеше функционалдық топ кіретін болса, немесе радикалдар кіретін болса, олар мысалы бізде хлор радикалы болды жаңа, және этил радикалы болды. Сондықтан біз хлорды бірінші атаймыз, одан кейін барып этил алфавиттік рет бойынша атаймыз. Одан кейін радикалдардың функционал топтарының орнын көрсететін сандарды араб сандарымен, біз енді бұлардың барлығын алкандарды атағанда, алкендерді атағанда, басқа да кластарды атағанда қолданғанбыз. Сондықтан да бұл ережен жақсы білесіздер. Радикалдардың орны, функционал топтың орны араб сандарымен көрсетеді, ал олардың саны нешеу екені грек сандарымен айтамыз, е? D3 деген сияқты. Одан кейін сан мен санның арасы үтір арқылы, сан мен әріптің арасы сызықша арқылы ажыратылып, бәрі бірге қосылып жазылады. Енді органикалық қосылысты одан кейін соңғысы толық атау. Жалпы сіздерге түсінікті деп ойлаймын. Енді атау. Енді бізге керісінше аты берілсе, оның формуласын қалай құрастырамыз. Енді біз міне мынау B нұсқасынан бастайық. Бұл диметил 4 этил гексанол 2 дейді. Енді біз гексаннан бастаймыз. Көміртекте неше кіреді? 6 кіреді. Бізде нөмірлейміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бізде 2-де OH бар. 3-де метил бар. 5-де метил бар. Және 4-те этил бар. Әрі қарай сутектерді түгелейміз. Мұнда H3, H, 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 H3. Осылайша біз B нұсқасында 3-5 диметил 4 этил гексанол 2-нің формуласын жаздық. Енді A нұсқасын жазайық. Гексан тағы да 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 диметил бар. 2-де метил бар, 3-де метил бар, 4-де этил бар, C2H5, қалған сутекті өте саламыз. H3, H2, H, H, H3. Осылайша біз 2-2-3 триметил 4 этил гексанның да формуласын жаздық. Сіздерге құрметті әріптестер және оқушылар, полифункционалды қосылыстың атауы түсінікті болды деп ойлаймын. Яғни полифункционалды қосылыстың атауы қарапайым кластарын атауына ұқсас. Ең бастысы, екі функционалдық топтың қайсының лауазымы үлкен, қайсының лауазымы кіші екенін ажыратып, лауазымы кішіні бас жағына жазамыз, ал лауазымы үлкен бұл соңында жұрнақ жалғау ретінде қай кластың өкілі екенін анықтап көрсетіп тұрады. Бұл тақырыптар бойынша сіздерге енді тапсырма беріледі, және HIMSKETCH программасымен қосылыстардың формуласын құрастырып, және оларды қалай атап, ол бағдарламаны қалай қолдана алатындарыңызды түсіндіретін боламын келесі бейнебаянда. Сондықтан да осы бейнебаяндарды ретімен қараңыздар. Назарларыңызға үлкен рахмет, сау болыңыздар.